Сүйгенді сүй, сүймегенге жалынба деп белгілі бір әнде жырланған. Өкінішке орай, маған авторы белгісіз. Не дегенмен, аталмыш сөздердің жаны бар. Сен сүйген жан, сені де сүйетін болса, бұдан асқан бақыт жоқ шығар сірә. Бірақ өмір мінсіз емес. Бәрібір өмірлігін жасамай қоймайды екен. Көп жағдайда, бірі шынайы сүйсе, екіншісі өзін сүйуге рұқсат береді. Сонымен қатар, бір түйірде мүмкіндік бермейтін адамдар да бар. Тең-теңімен, тезек қабымен. Армысыздар достар, сіздермен әдеттегідей мен, Алкеев Шыңғыс. Абай бол арнасына қош келдіңіздер. Бір-бірімізді жоғалтып алмас үшін менің Instagram парақшама және Telegram каналыма жазылып қойыңыздар. Telegram каналымда болашақта шығатын видеоларымның атаулары, сонымен қатар басқа да қызықты ақпараттармен бөлісіп отырамын. Сіздерді Telegram-да күтем. Қой бағып жүрген шопан алыстан бір көлікті байқады. Қызығы, көлік жол бойында емес, жазық далада тұр. Бәлкім бұзылып қалған болар деп, шопан әлгі көлікке қарай беттейді. Көлікке жақындап, артқы орындарда отырған жігіт пен қызды байқаған ол, алғашқыда оларды оңашада қалған ғашықтар деп топшылады. Бірақ олар бір түрлі отыр, қозғалыссыз. Шопан аттан түсіп, көліктің ішіне көз салып, шошып кетеді. Қыздың беті бозарып, бір нүктеге қарап тұр. Ал жігіттің үсті-басы қан жоса. Шопан көп кідірмей, милицияға телефон шалды. Оқиға орнына келген жедел топ алғашқыда көліктің есіктерін аша алмады. Себебі көлік іштен жабылған болып шықты. Нәтижесінде көлік есіктерін бұзып ашқан олар артқы орындарда отырған екі мәйітке тап болды. Қызды қылқындырып өлтірген, ал жігітті бауыздап тастаған екен. Қылмыс қаруы, қан іздері бар кеңселік пышақ жігіттің қолында тұр. Алғашқы көзге түсініксіз әрі шытырманға толы болып көрінген бұл оқиға тергеушілерге мүлдем олай көрінбеді. Себебі екі мәйіт те оларға жақсы таныс болатын. Қыз 27 жасар Айзада Қанатбекова, ал жігіт 36 жасты Замирбек Теңізбаев. Бұл тырнақша ішіндегі махаббат хикаясы. Себебі қыз Жібек пен Төлеген немесе Ромео мен Джульеттаның хикаяларына мүлдем ұқсамайтын. Сонымен бұл екі бейбаққа не болған? Тігін цехінде жұмыс жасайтын 26 жасар Айзада әдеттегідей жұмысына қарай шықты. Автобустан діттеген мекенжайдан шығып, жолдың арғы бетіне өтіп бара жатты. Осы кезде оны кенеттен бір топ жігіт қоршап, еркінен тыс қызыл түсті көлікке отырғызып алып кетеді. Тапа-тал түс, көмек сұрап айқайлап жатқан қызды қинап көлікке отырғызып жатыр. Бірақ қастарынан өтіп бара жатқан адамдардың ешбірі көмектеспеген. Түк болмағандай, бәрі өз жөнімен кетіп барады. Дегенмен бір куәгер адамгершілік танытты. Алып қашуды терезеден кездейсоқ көріп қалған ол милицияға хабарлаған екен. Оқиға орнына келген милиционерлер айналадағы камераларды қарап шықты. Алайда видеоны көріп, алып қашу екенін түсінген милиционерлер істі жылы жауып қоя салғандай. Себебі алып қашу сорақы дәстүрі Қырғызстан қоғамы үшін өте қалыпты жағдай. Айзаданың анасына тігін цехінен хабарласып, қызының жұмысқа шықпағанын хабарлайды. Бір сұмдықты сезген анасы бірден қызына телефон шалады. Алайда телефоны сөндірулі. Анасы бірден милицияға барып, қызының жоғалғаны жайлы арыз жазады. Алайда тергеушілер жоғалған Айзаданы іздеуге аса құлық танытпаған секілді. Керісінше, анасына қызын алып қашқан видеосын көрсетіп, тойға дайындалыңыз, қуғыншыларды күтіңіз деген сыңайдағы сөздер айтып, шығарып салған екен. Алайда анасы көндікпей, ағайын туыстарын салып, өз күштерімен Айзаданы іздеуге көшті. Милицияны тыпыршытып жұмыс істету үшін Айзаданы алып қашқан видеоны әлеуметтік желілерге таратып, Қырғызстанның атақты парақшаларына салдырды. Бұл оқиға ел арасында тарап, үлкен резонанс тудырған соң ғана милиция қызу іздеу жұмыстарына кірісе кетті. Видеода көліктің маркасы, түсі және мемлекеттік номері анық көрініп тұр. Сол себептен қылмыскерді анықтау қиынға соқпады. Белгілі болғандай, қызыл Honda көлігі такси қызметінің меншігі екен. Бұл көлікті жалға алған адам Заманбек Теңізбаев есімді жігіт. Бұл есім Айзаданың анасына жақсы таныс болатын.
қызының қыр соңынан қалмай жүргеніне жарты жылдан асты. Тіпті бұған дейін екі рет алып қашуға да әрекеттенген екен. Тергеушілер Замирбекке бірнеше рет телефон шалып, қызды қайтаруға көндіруге тырысқан. Тіпті қыздың анасын көндірдік деп те алдамақ болған. Алайда Замирбек айланы сезгендей кейін телефонды сөндіріп тастайды. Мобильді операторлар да тергеуге телефондардың геолокациясын анықтауға жәрдем бермеді. Ол үшін сот шешімі керек. Ал сот шешімін алуға уақыт қажет. Іздеу жұмыстары тежелді. ...36 жасты Замирбек Теңізбаев таксист болып жұмыс істейді. Әлгі қызыл түсті Хонданы жалға алып, күнделікті нәпақасын тауып жүрген екен. Тұрғылықты үйі болмағандықтан соңғы 2 ай көлігінде қонып жүрген. Үйленіп ажырасқан, 2 баласы бар. Бұған дейін Ресейде қара жұмысшы болып істеген. Сол Ресейде ұрлық пен тонау жасап, 3 рет істі болып, жалпы 6 жыл түрмеде отырған. Нәтижесінде оны Ресейден депортация жасап, қайта кіруге тыйым салған. Өмірде өз орнын таппаған Замирбек өз отбасы мен ата-анасы үшін қарабет болғаны анық. Сол себептен үйіне бара алмай, жалға алған көлігін күнелткенге ұқсайды. Замирбек пен Айзада ғаламтор арқылы танысқан екен. Сосын бірнеше рет кездескен. Алайда Айзада Замирбектің жағымсыз мінезінен бөлек, оның отбасылы болғанын біліп қойған соң, онымен кездеспей қояды. Бірақ өлердей сүйіп қалған Замирбектің оңай берілер түрі жоқ. Қайта-қайта үйіне келе береді. Таксист болып тапқан бар ақшасына Айзадаға сыйлық гүл алады. Айзаданың жоқ деген жауабын қабылдамайды. Тіпті ол Айзаданы жұмыс орнының алдынан алып қашпақ болған екен. Алайда ол жолы Айзаданы әріптестер құтқарып қалған екен. Сонымен қатар Замирбек Айзаданың анасының алдынан да өткен. Бірақ нәтижесіз. ...27 жасар Айзада Қырғыз-Түрік университетінің түлегі. Оқу озаты болған. Таныстарының айтуынша ашық жарқын әрі белсенді болған екен. Пандемия кезінде бос отырмай ауруханаларда ерікті болып та жұмыс атқарып жәрдемдескен. Отбасы да анасы екеуі ғана. Әкесіз өскен қыз. Сол себептен кішкентайынан жұмыс істейтін. Арманы жалдамалы пәтерден шығып анасына толыққанды үй әперу. Мектепте мұғалім және тігін цехінде тігінші болып істейтін. Сонымен қатар шетелден жұмыс тауып беретін агенттік арқылы Айзада Түркиядан жұмыс тапты. Стамбулға билет алып, бірнеше күннен соң ұшып кетуі керек болатын. Алайда Айзаданың діттеген емес, тағдырдың жазғаны болды. Замирбек өзінің 5 танысынан Айзаданы алып қашуға көмек сұрайды. Оларға қыз көніп тұр. Анасы қарсы деп айтып, алдаған көрінеді. Айзада жұмысынан келе жатқан кезінде, оған тарпа бас салып, Замирбектің көлігіне отырғызады. Замирбек көлікті айдап, қала сыртына қарай жол тарта кетті. Қала сыртындағы бір жазық далаға тоқтап, Замирбек артқы орында отырған Айзаданың қасына жайғасады да, Айзаданы өзіне тиюге көндіре бастайды. Жүрек жарды сезімдерін білдіріп, сүйетіндігін айтады. Алайда Айзаданың көнетін түрі жоқ. Екеуінің арасында жанжал туындап, ашу үстінде Замирбек Айзаданы қылқындырып өлтіреді. Сөйтіп өзін кеңселік пышақпен бауыздап өлтірген екен. Белгілі болғандай, өлер алдында Замирбек анасына аудио жазба жіберген болып шықты. Сорақысы, мәйт сараптамасы нәтижесінде Айзаданың өлер алдында зорланғаны да анықталды. Бұл жайлы жәбірленуші тараптың адвокаты Нұрбек Тақтахунов мәлімдеді. Сот шешімімен марқұм Замирбектің 5 сыбайласы жауапқа тартылды. Алайда олар өздерінің айыптарын мойындаудан бас тартты. Әрекеттерінің түбі осылай бітерін білмегендерін алға тартып, жай екі ғашықтың бақытты болуына жәрдемдескенін айтып отыр. Не дегенмен сыбайластардың екеуі 6 жылға, үшеуі 7 жылға қамалды. Сонымен қатар марқұм Айзаданың анасына 100 мың сомнан өтемақы төлеу тағайындалды. Айзада Қанатбекованың қазасы Қырғызстан қоғамын дүр сілкіндірді. Елдің барлық ірі қалаларында адамдар жиналып, алып қашу заңын қатаңдатуды талап етті. Сонымен қатар ішкі істер министрінің отставкаға кетуін де талап еткені бар. Нәтижесінде Бішкек қаласының милиция бастығы мен оның орынбасары жұмыстан шығарылды.
44 милиция қызметкері қатаң сөгіс алды. Сіздің алып қашуға көзқарасыңыз қандай? Егер қарсы болмасаңыз, сіздің қызыңызды бейтаныс біреу еркінен тыс алып қашса, көнер ме едіңіз? Менімше, көнетініңіз екі талай. Себебі бәріміз қызымызды лайықты, өз-өзіне сенімді ер адамға бергіміз келеді. Ал өзіне сенімді нағыз ер азамат қыздың көңілін тауып, жүрегін жаулайды, тырысып дегеніне жетеді. Ал жабайы, сорақы алып қашу дәстүрімен бүгінгі оқиғадағыдай өмірде орын таппаған бейшара еркек емес ездер ғана айналысады. Абай болайық. Көпшілігі менен арнаңызды қалай қолдауға болады, қалай донат жіберсек болады деп сұрап жатады. Осы себептен мен осы видеоның астында реквизиттарымды қалдырдым. Егер де арнаны қолдағыңыз келсе, донат жібергіңіз келсе, мархабат. Келесі видеода міндет түрде арнаға қолдау жасаған, донат жіберген барша адамның есімдерін тізіп айтып шығып, рахметімді айтатын боламын. Кездескенше.